Бұл 2009 жылдың 9 қазан еді. Аяғын енді ғана апыл-тұпыл басқан ұлының туған күніне шаттанып, бұл қуанышын қайын жұртымен де бөліспек болған Рауан өмір соқпағы бұлай күрт бұрылады деп ойламаған болатын. Енем бастай. Осында неге жіп, итер жетті 5-ші этаждан. Осында жағдай болды, түсінбеушілік болды. Түсініксіз жағдай болды, мен түс сияқты болды бәрі. Мен де құлап бара жатқанымды білемін 5-ші этаждан. Есім жинасам, аяғым қозғалмайды. Ауруханада ес жиған Рауан беймәлім әлемде оянғандай күй кешеді. Айналасы ақ халатты дәрігерлер, дәрі иісі таңылған дәке. Ең бастысы бұл сол әлемнің бір жансыз мүшесі секілді. Сана айқын болғанмен тәнін сезбейді. 12-13 метрлік биіктіктен құлаған жігіттің омыртқасы сынып жұлынына зақым келген. Төсек тартып жаттым бір жыл бойы. Ол кезде оқудың күшімен басым ғана қозғалатын ол кезде. Омыртқаны қозғау болмайды ол кезде, уже сүйек өсу керек, сіңір өсу керек, қалпына келу керек болғандықтан. Дер кезінде жасалған отаның арқасында кейіпкеріміздің қолы мен денесі қимылға келеді. Оның омыртқа сүйектерін арнайы медициналық шина ұстап тұр. Бүгінде Рауанның денесінің белден төменгі бөлігі жансыз. Аяғына ол екі қолымен көмектеседі. Дәрігерлер жүре алмайсың деп айтқан жоқ. Дәрігерлер жүресің бәрі жақсы болады деп қана жақсы нәрселерді айта бастады. Мен өзім ойлаған жоқпын аяғым бұрынғыдай қозғалады деп ойладым. Бірақ мен қозғалсам қозғалмайды дедім. Соны сезген кезде өз өзімді өмірден түңілгендей болдым. Өкінбеймін, мен болар іс болды ғой. Өкінгеннен не пайда? Алланың берген несі ғой. Сынағы ғой. Екінші рет өмір берді ме? Кейіпкеріміз 1984 жылы шілденің 31 күні Шығыс Қазақстан облысы Зайсан ауданында дүниеге келген. Бір үйдің жалғыз ұлы болғандықтан еркелеп өскен, жастайынан спортпен шұғылданған, қазақша күреспен 5 жыл айналысқан Рауан түрлі жарыстарда жүлделі орындардан көрініпті. Бозбала шақтың буы тарқамай жатып, жігіт атана сала үйленіп, отбасылы болады. Тұңғыш ұлдары дүниеге келеді. Алайда бұл бақыт көпке созылмай, кейіпкеріміз бүгінгідей халге душар болады. Тағдыр шіркіннің бірде апшыңды қуырып, бірде маңдайыңнан сипайтыны болушы еді, бірақ Рауанға ол қатты тиді. Жүрегінің жұбанышы, көңілінің қуанышы болған мына өмірге ұмсындырған ұлының шашынан ескеу арманға айналды. Мүгедекпен қол ұстасып жүргенді қаламаған келіншегі ұлын алып есікті қатты жауыпты. Сағынамын. Ол өте ыстық қой енді, ол кішкентай кезінде мен жанынан өсіп келіп, ұлымды қолыма алғым келеді. Сөйлестім, телефонның бәрін түгел өшіріп тастаған. Ешқандай связь жоқ. Маған сотта айтып еді. Қайда екі күн ішінде қайтадан шағымдануыңызға болады ба? Ұлыңыз нетпесе, кездестірмесе деп. Содан қайтадан неге бердік? Апелляциялық шағымға бердік. Онда аужым бар күшімді саламын. Қолымды қолмаламын. Тағдырым тым тас мінез емес дейді Рауан жымиып. Жаны жылаған жігітті жұбату үшін жаратқан оған балымын тарту етіпті. Бала кездегі сезім ұшқыны жүрегінің түкпірінде сақталған балым Рауан қиындыққа тап болды дегенде естігенде құстай ұшқан екен. Оны қазір Рауанның көкірегіндегі өкініш отын қанатымен су сеуіп өшіріп жүрген қарлығашқа баласақ болар. Өзіміз 2005-2006 мен 10-11 оқу жүргізді екенбіз жүргенбіз 2 жыл. Содан бұл әйелінің аяғы ауырып қалды да, содан бұл үйленіп кетті де. Рауанды естігеннен қайта кеп, қайта қосылдым, өзіміз деп бардым. Балым жігітінің тепсе темір үзетін шаққа жеткен шағында арбаға таңылғанынан алыт дегенмен де оның аяқтан тұрып кетуіне бар күшімді саламын деп отыр.
бір жағынан өзім көмектесіп аяғынан тұрғызсам ба деп. Екіншіден өзім қатты жақсы көрем, сүйем өзім. Осып аяғынан тұрып жүрсе екен деймін. Қанша телевизорден көріп атасың ғой, мысалы, көмектесіп, массажын жасап, аяқтан тұрып атқандар бар. Сол үшін өзім көмектесейін, осыны аяқтан тұрғызайын деп. Я, күнделікті жасалып жатқан оқылаулардың арқасында нәтиже де жоқ емес. Алғашында түксіз бейтін Рауанның аяқтары бүгінде шымырлай бастапты. Сүйген адамыңның күндердің күнінде жүріп кететініне сенесің бе деген сауалымызға ол былай деп жауап берді. Сто процент. Енді күнделікті емес, енді ай сайын уже қандай чувствосы бар, қандай аяғы ауырады, қанша дірілдейді, соның бәрін уже адам бірге болғаннан кейін уже бәрін сезесің. Мен келген кезде аяғы вообще дірілдемейтін. Мен келгеннен кейін уже арғы алды қарай талпынып, күнделікті таңертең түсте массаж жасап беретін. Содан бұл өзі турникке барып, аджимания жасайды. Өмірге деген талпынысы жақсы. Үлкен адамдар сыйлауы жақсы. Алдыға қойған мақсатын істемей қоймайды. Арманым осы Рауан аяғынан тұрып баламыз болса деймін. Аяқты өзім чувствовать етемін, мен өзіме білінеді. Сырт көзге білінбесе де өзіме білінеді. Уже кейін жүретінмін. Қазір уже 2009-дан міне уже 5 жыл болды. 5 жылдан асты уже. Мынандай жағдай болған. Уже көп нәрсе білінеді уже. Бұрын баша аяғым боп-бос, түксезбей, қозғалмай, сондай деген. Қазір өте жақсы аяқ. Тренировка жасаймын. Аяғым қазір қозғалмай жата берсем, аяғым үйіп, ауыратын болды. Бұрын ондай болмаған қазір. Сондықтан күні кешкен қозғалыста болу керек. Упражнение жасау керек. Тренировкаға барамын. Рауанның ендігі арманы Қытайға барып, сол жақтағы білікті де білімді деген дәрігерлерден ем алу. Қытай алыс емес, мұна тұрған көрші мемлекет. Біреулер соны да сөз қылып отырғаны несі деп ойлап қалуы мүмкін. Бірақ Рауанның отбасы үшін тақиядай төбеге бүрікті дөңге шығудың өзі мұң болып отыр. Қысқа жіп күрмеуге келмей, кейбіреулердің аптасына бір барып келетін аспанасты елі қол жетпес арманға айналып, жүрегі жұмсақ бір жан қол үшін берер деп үміттенеді. Осы халықтан сұрайтын ақша жағына көмектесіп, естідім Қытайда жақсы емшілер бар деп. Соған қайта көрінсем, я білсем, жүретінді, жүрмейтінді анықтап берсе. Рауанның ата-анасы Шығыс Қазақстан облысына қарасты Зайсан ауданында тұрады. Енді үйленіп, немере сүйдірген жалғыз ұлдың осындай күйге түскені жандарына батады. Ол аздай бауыр еті баласының өздерінен алыс қалада тұрып жатқаны тағы бар. Рауан мен балым Талдықорғанда пәтер жалдап тұрады. Алайда денсаулығына байланысты оның да өзіндік себебі бар болып шықты. Осы жерін дәрігеріне жүгініп отырмын. Алланың берген несі ғой, сынағы ғой. Екінші рез өмір берді ме? Кейіпкеріміздің үкіметтен алатыны жәрдемақысы пәтер ақысынан артылмайды. Тіпті ол жетпейді де. Оған жұбайына мүгедек адамды қарағаны үшін төленетін әлеуметтік жәрдемақыдан қосып амалдайды. Ал қалғаны коммуналдық қызметтен артылмайтын көрінеді. Сондықтан да Рауан күнделікті Алла үйіне келеді.
Анда осы мешіттегі иманды жандар берген азынаулақ көмекпен күнелтіп келеміз дей Тарауан. Біріне жетсе, енді біріне жетпей жатады. Орда бұзар жастағы жігіт өзгеге күні түскеніне қорланады. Өзім жұмысқа кіріп, өз отбасымды асырасам шіркін деп армандайды. Болашақта жоспарым аяқтан тұру ең бас бірінші жерде. Оның ең өзім сүйіп қосылған жарымды бақыт етіп, өзімнің енді көп нәрсе қолымнан келіп, соны ойлаған іске асыру. Рауан өмірінде кездескен қиындыққа мойымапты. Амал не, Құдай салды, мен көндім дейді. Өзін балконнан итеріп жіберген енесіне де, қиын сәтте қиып кеткен келіншегіне де, тағдырын көкпар еткен мына өмірге де еш өкпесі жоқ. Ол өз әлеміне армандарын сүйеу еткен, аяғынан нық тұрып, ұлын жетелеп, балымын құшақтаған күйі әппақ әлемде алшаң басып келе жатқан өзінің елес бейнесі көз алдынан кетпейді. Түнде түс, күндіз өңді баурап алған сол сағымда қалайда қуып жетем дейді. Арманың орындалсын, Рауан. Рауан Сабиев туралы бағдарламаны әзірлеп жатқан кезде сүйінші хабар жетті. Мейірдің алғашқы хабары Мұхит Қадыр Ахыновқа арналған болатын. Оның көмекке зәру екенін, ота жасату үшін порталға кезекке тұра алмай жүргенін айтқан болатынбыз. Бүгінгі күні Мұхиттің өтініші қабыл болып, мемлекет есебінен ота жасату мүмкіндігіне ие болғанын естідік. Қабағы қату мына жалғанда мейірімді жандар әлі де бар екен. Мейір су алмасын.